Нанопластиктің топырақтағы мінез құлқы оның электрлік зарядына байланысты әртүрлі болатынын білесіз бе? Бұл 2020 жылы Арабидоспсис Талиана өсімдігінде жүргізілген тәжірибе барысында анықталды. Бұл ғылыми зерттеулерде жиі қолданатын шағын модельдік өсімдік. Ғалымдар электрлік заряды әртүрлі нанопластик бөлшектерін өсімдік ұлпаларында әртүрлі деңгейде жиналатын анықтады. Демек, тірі ағза үшін бөлшектің қаншалықты кішкентай екенін немесе қандай материалдан жасалғаны ғана емес, оның электрлік заряды да маңызды. Бұл тек жиналу мәселесі ғана емес. Нанопластик өсімдіктің қалыпты өсуіне кедергі келтіру мүмкін. Тамыр жүйесінің жұмысын бұзады. Судың және көріктік заттардың сіңдірілуін төмендетеді. Сондай-ақ жасушалық деңгейде стресс тудырады. Соның салдарынан өсімдік нашар дамып, сыртқы әсерлерге осал бола түседі. Сондықтан бүгінгі таңда ғалымдар нанопластиктің электрлік қасиеттерін оның тірі жүйелеріндегі, соның ішінде өсімдіктердегі мінез құлқына әсер ететін негізгі факторлардың бірі ретінде қарастырылып келеді.